Байқоңыр ғарыш айлағында Қазақстанның заң талаптары сақталсын. Ел үкіметі Ресейге осындай талап қойып отыр. Бұл туралы қоршыған ортаны қорғау министрі Нұрлан Қапаров бүгін мәжілісте мәлімдеді. Айтуынша, Байқоңырда Қазақстанның экологиялық кодексі жұмыс істеуі тиіс. Осы және өзге де экологиялық мәселелер туралы парламент үйінен Ердәулет Байдуллаев хабарлайды. Апат зардабы түгел жойылмаса да өткен аптада Ресей Байқоңырдан кезекті зымыран ұшырды. Ол да сол зиянды жананмай гептилмен көкке көтерілді. Бірақ оған шектеу қою қажет. Қазақстандықтардың бұл талабы жақында жүзеге асуы мүмкін. Қазір екі жақты келісімге өзгерту енгізіліп жатыр. Сонда ғана зымыран баламалы жанармай көзімен ұшырылатын болады. Ресей тарапы біздің бұл бастамамызға түсіністікпен қарап отыр. Бірақ оны заңды түрде бекіту үшін бірнеше сатылық талқылаудан өтеді. Сол жиындар біздің пайдамызға шешіледі деген үміттеміз. Министрдің осындай жауап қатып депутаттардың дегбірін баспақ болғанымен олай болмады. Экология мәселесіне келгенде халық қалаулыларының қордаланып қалған сауалы көп екен. Әсіресе 3 жыл бұрын болған Қызылағаштағы су тасқынының қалдықтары әлі күл қоқыс болып үйіліп жатыр. Енді біріншіден өзіңіз барып көрдіңіз ба, көрмедіңіз ба, мен білмеймін Қызылағаш Алматы облысындағы. Қазір сол 3 жылда бюджетті қарап жатырмыз. Еш жерінде Қызылағаштың су қоймасының жаңа пайызды ақша сұраған сіздердің жақтан не министрлік, не сіздерде іштеке жоқ әлі. Десе де Қапаров қаржы келер жылы қарастырылады деп құтылды. Мұнан әрі мәжіліспендер министрден дауға айналған көкжайлау туралы да сұрап қалды. Қапаров онда Шымбұлақтағы секілді жекеменшік коттедждер болмайды, тек туристік орталықтар болады деп сендірді. Министрдің бұл сөзіне депутаттардың сенген сенбегені белгісіз. Жалпы төменгі палатадан мұндай белсенділікті күтпеген болуы керек. Министр арасында сауалдарды дұрыс түсінбей де жатты. Кешіріңіз. Нұрлан Қапаровқа осыдан кейін сұрақ қою аздап сейілді. Жалпы қоршаған ортаны қорғау министрі 2 сағат ішінде 50-ге тарта сауалға мүмкіндігінше жауап қайтарды. Кей жағдайларда қарамағындағы қызметкерлердің көмегіне жүгінуіне тура келді. Жұмыс күні қаулаған сауалмен басталған Қапаров түс ауа орталық коммуникациялар қызметіне келіп тағы тілшілерге сұхбат берді. Мұнда да басты тақырып Байқоңыр. Министрдің айтуынша тұрғындарға өтемақы төлеу мәселесі әлі де нақтылы шешімін таппаған. Ал Ресей болса жыл соңына дейін тағы 4 зымыран ұшырмақ деген сыбыс бар. Ердәулет Байдуллаев, Жалғас Айылбеков, 7-арна.